Қордаланып бара жатқан миграциялық дағдарыс мәселесі. Беларусь жерінен Еуропаға аттанбақшы болған таяу шығыс пен Африка елдерінің мигранттары қиын жағдайда қалды. Күн суытқан тұста мыңдаған босқын сыз тартқан жерде ұйықтап, от жағып жылынып, бір жұтым су ішуге зар болып отыр. Бірде бір тарап оларды қабылдауға асығар емес. Еуропалық одақ елдері Беларусь елін гуманитарлық дағдарысты қолдан жасап отыр деп айыптады. Олардың пайымдауынша, бұл Александр Лукашенко Вашингтонның желтоқсанда салғалы жатқан жаңа санкциялардың пакетіне қатқан жауабы. Ал Беларусь президенті болса, мемлекет аумағы арқылы Еуропаға тасымалданатын газды тоқтатамын деп сес көрсетті. Саяси кикілжің салдарынан ұшыға түскен миграциялық дағдарыс жөнінде арнайы репортаж. Жалпы Беларусь пен Польша, Литва, Латвия елдері шекарасындағы шиеленіс бірнеше айдан бері жалғасып келеді. Польша осы аптада төтенше жағдай жариялап шекараға қалың қол тартты. Қазір онда 12 мың сарбаз шекараны күзетіп тұр. Елдің қарулы күштері техникасын тізіп қойған. Мұздай қаруланған әскерге қарамастан босқындар шекараны кесіп өтуден тайынбайды. 200-дейі Польша аумағына өтіп кетті. Шекарадан асқандардың қазіргі жағдай беймәлім, ал темір тордың бергі жағында қалған босқындардың халі тіптен нашар. Ауа температурасы түнде -6 градусқа дейін суытады, ал мигранттар шатыр тігіп, ол болмаса сіз жерде ұйықтауға мәжбір. Ормандағы ағаштарды бұтап жылынып әлек, ауыз су бәріне бірдей жетпейді, талғажау етер азық та жоқ. Әкелген тамаққа қалың тобыр таласып қалады, онсыз да аз тамақты үлестіру мүмкін емес, волонтерлар лақтырып береді. Біз Польшада қалғымыз келмейді. Кейбірі Германияға, кейбіріміз Ұлыбританияға барғымыз келеді. Мен Германияға өз отбасыма бара жатырым. Оларды асырау үшін баруым керек ол жерге. Біз сіздерге аз ғана уақытқа көмек көрсетеміз. Қазір үкіметпен бірлесіп, мәселелеріңізді шешу үшін келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Бірақ әлі бірнеше күн сіздерге су, дәрі-дәрмек, жылы киіммен қамти аламыз. Мына балалар мұндай суықта далада қалмауы тиіс. Оларды шұғыл түрде құтқару керек. Ал Еуроодақ елдерінің қалыптасқан жағдайға қатысты өз ұстанымы бар. Нақтырақ айтқанда, Беларусь билігі Еуроодақ аумағын тұрақсыздандыруды қалайды. Сол себепті босқындарды шекараға әдейі бағыттап отыр. Осылайша өзіне санкциялар салған үшін кек алмақ деген пікірде. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне мүше Еуроодақ елдері Беларусьті айыптап, оған қарсы әрекет етуге үндеу тастады. Бірлескен мәлімдемені Эстонияның біріккен ұлттар ұйымындағы тұрақты өкілі жасады. Халықаралық қауымдастық Беларусьтің бұл әрекетіне шұғыл түрде жауап беріп, билікті жауапқа тартуға жет. Лукашенко аймақтық қауіпсіздікке үлкен қатер төндіріп отыр. Біз Беларусь билігінен адамгершілікке жат әрекетті тоқтатуды сұраймыз. Минск халықаралық ұйымдарға мигранттарға гуманитарлық көмек көрсету үшін кіруге рұқсат беру керек. Ол айтпеген жағдайда Еуроодақ елдері Беларуське санкциялардың 5-ші пакетін қолдануы мүмкін. Дәлірек айтқанда, бұл санкциялар жекелеген шенеуніктер, құқықтық орган өкілдеріне қатысты болмақ. Сондай-ақ мигранттарды Беларусь еліне жеткізетін әуе компанияларының қара тізімге енгізу туралы әңгіме қозғалды. Беларусь президенті Александр Лукашенко есе жібермейміз деп отыр. И мы не должны, защищая свою суверенитет и независимость. Еліміздің егемендігін қорғау жолында еш нәрсеге көнуге міндетті емеспіз. Бүгінде Беларусь арқылы табиғи газдың өтімділігін арттырып, Еуропаны жылытып отырсақ, олар бізге қоқан-лоқы көрсетеді екен. Ал егер біз газдың жолын бөгеп тастасақ ше, сондықтан Польшаның үкіметімен, басы істемейтін литвалықтармен өзгелеріне ең алдымен ойланып сөйлеу керек деп кеңес берер едім. Мәлім болғандай, Лукашенко Ресейден Еуропаға газ жіберетін құбырды бітеу жөнінде ресми Мәскеумен ақылдаспады. Бұны Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков жеткізді. Қалай болған күннің өзінде Еуроодақ таяу шығыстан Минскіге, одан әрі кәрі құрлыққа беттеген мигранттар легін тоқтату мақсатында қатаң шара қолданбақ ниетте.